помоги, пожалуйста. Ты же добрый, помоги, пожалуйста. Ты же добрый. Отандық фильм халықаралық кинофестивальде бас жүлдені жеңіп алды. Туындының авторларымен мың бір түнде байланысқа шығамыз. Сүйінші хабармен эфирді жалғастырайық. Қазақстандық режиссер, танымал режиссер Әділхан Ержановтың тағы бір туындысы халықаралық фестивальде топ жарды. Осы жылы отандасымыздың «Дала қасқыры» атты фильмі Бельгия астанасы Брюссельде өткен Brussels International Fantastic Film Festival 2024 байқауында бас жүлдені иеленді. Құтты болсын. Авторлық драма халықаралық фильм аталымы бойынша үздік деп танылды. Жалпы 40 жылдық тарихы бар фестивальге жыл сайын 50 мыңға дейін адам жиналады. Биыл онда 60 туынды көрсетілген екен. Фильмде баласын ұрлатып алған ананың ұлын табу жолындағы қылмыскерлермен арпалысы баяндалады. Басты рөлді Берік Айтжанов ойнайды, Ерболат Әлқожаев бар, және бізбен дәл қазір байланысқа шығып отырған Қуандық Әбдімәди отыр. Қайырлы түн. Ассалаумалейкум. Қайырлы кеш. Қуантай мырза, енді бұл шетелдік киносыншылар осы «Дала қасқырына» оң бағасын беріп, енді бас жүлде иеленіп отыр ғой. Сіз бұл кинода қай рөлді сомдайсыз және сіздің бағаңыз? Мен бұл кинода жаңағы эпизодтық рөлді ойнаймын, капитанның рөлін. Жас капитан, жаңағы Қаратас қалашықтағы жаңағы басты рөлдегі Берік Айтжановпен кездесетін бір жері бар. Кішкене ғана рөл менде бұл фильмде, бірақ енді рөлдің кішкенесі болмайды ғой. Иә, енді актер үшін иә. Көрген көрерменге мүмкін а дегендей. Бірақ енді мен үшін бұл кинода түсудің өзі, мен алғашқы фильмдердің бірі, менде бұл фильм Әділхан Ержановпен бірге жұмыс істеген. Енді фильмнің сюжет туралы сұрадық. Фестивальдік фильм расымен де көбіне осында фестивальдерде орын алып жатады, бірақ қалың көрермен бағалай қоймайды көбіне. Ал бұл фильмді көрермен қалай қабылдайды екен? Қалай ойлайсыз? Меніңше жақсы қабылдайды, өйткені жаңағы артхаус қой енді бұл көп. Мысалы қазір Қазақстанда көрермендер оны түсіне бермейді. Артхаус дейміз жаңағы авторлық фильмдер. Жаңа бір тың дүние болып көрінетін шығар деп ойлаймын көрерменге, өйткені жаңа бұл пост вестерн дейді ғой, жаңағы вестерн стиліндегі көп көре бермейтін фильмдердің бірі, сондықтан өте қатты ұнайды деп ойлаймын. Сосын артхаус енді көрерменге шыға ма шықпай ма, енді ол жағын білмеймін, жаңағы фестивальдік фильм болғандықтан. Енді айтыңызшы, Әділхан Ержановпен жұмыс істеген қалай, ыңғайлы адам ба екен жалпы жұмыс істеуге? Өте ыңғайлы адам. Күлдіңіз ғой. Енді оны ажырап түсініп отқан шығарсыздар. Қай жерде түсірілді сьемка, неше күн болды? Қай жерде түсірілді бұл сьемка? Бұл Қапшағай қаласында, Қапшағайдан ары. Меніңше бізде анау таңмен алып кетеді ғой площадкаға. Таң сағат 4-те 5-те алып кетеді. Қолдан келгенше ұйықтап алуға тырысасың да, жеткен кезде сұрайсың, біз қай жақтамыз деп. Сондықтан Қапшағайдың бір шетінде жаңағы ферма болған, сол фермада түсірілді, соның айналасында. Жаңағы степте, жаңағы далада, айдалада. Негізі жаңағы фильмнің атауын өзгертті, жаңағы степной волк деп. Әділхан мен бұл алғашқы фильмдердің бірі. Мен есімде жаңағы кастинг директор бір проба дейді ғой, жаңағы түсіріп жіберу керек болды видео. Ал мен Әділхан Ержановтың фильм екенін білмедім. Отырып, үйде отырып, шай ішіп отырып, жай әшейін деп түсіріп жібере салдым. Сосын маған айтты, бұл Әділхан Ержановтың фильмі еді, соған проба, қазір жіберем деп. Мен айтам, тоқта тоқта, Әділхан болса тоқта, мен дұрыстап түсіремін. Басқаша түсіремін дедім. Иә, өйткені Әділхан Ержановтың, мен айтатын, мен Әділхан Ержановтың киносына іліну түсу мен үшін өте абырой болды. Мен айтатын, тіпті жаңағы массовка дейміз ғой, рөлдер емес, даже жаңағы тіпті басты рөлдегілердің арт жағында жүре берсем де мен өте қуана түсер едім деп айтатын. Иә, енді бұл Әділхан себебі қазіргі, қалай айтсақ болады, қазақстандық кинематографияның бір жаңа толқынындағы фестивальдік фильмдердің бір көшбасында тұрған режиссерлердің бірі деп айтсақ болады. Және Қуантай, біздің білуімізше бұл сіздің алғашқы
жұмысыңыз болса да, Әділханмен, тағы да бір жұмысыңыз жақын арада шығады. Осы турасын айтып өтсеңіз. Ол енді Мавр деп аталады. Мавр деп аталады. Білім ол жерде де белгі айтшамын, екеуміз мен. Басты рөлдерін, ол енді жаңағы Дала қасқырынан кейінгі фильм. Ол жерде басты рөлдерін бірін ойнаймын. Жаңағы опер дейміз ғой. Полиция қызметкері. Полиция қызметкерінің ойнаймын. Енді Дала қасқырынан кейін Әділхан осындай ұсыныс тастады, бірақ өзіме қатты ұнағандықтан қатты кірісіп кеттік, сондықтан тіпті Әділхан екеуміз отырып отырып жаңағы түнгі бір екілерде репетициясын жасап отырып бетпен, тіпті Әділхан шашыңды алайық тақырлап деген кезде де байқаусызда келісіп қойып. Байқаусызда келісіп қойдық. Айтыңызшы, бұны үлкен экраннан қашан көруге болады? Дала қасқыр. Ол жағын енді мен шынымды айтсам білмедім. Дала қасқырынан кейін шығады шығар. Енді Дала қасқыры әлі болашағы зор болып тұр ғой. Әлі бір жылдан аса мүмкін жаңағы шетелдерде, фестивальдерде біраз жүріп қайтқаннан кейін бірақ көрінетін шығар. Көрерменнің алдына шығатын шығар. Дала қасқырынан кейін енді Мавр сол кезде бірақ шығады. Нақты айтылмайды екен. Енді Дала қасқыры дәл қазір Әділхан Ержанов қана білет шығар, қашан экранға, үлкен экрандарға шығатынын. Себебі расыменде фестивальдік фильмдер барлық әлемдегі қатысуға болатын фестивальдердің барлығына қатысып шығып орнауы керек. Және Брюссельдегі бас жүлде одан әрі басқа фестивальдердегі жүлделер жалғайды деген ойдамыз. Қонтай, көп рахмет сізге. Рахмет, аман болыңыз. Рахмет. Рахмет көп сіздерге де. Құтты болсын тағы да. Біз жаңа ғана Дала қасқыры туралы әңгіме құрдық. Бас жүлдені иеленген біздің фестивальдық кино. Жалпы осындай жеңістеріміз көбейе берсін.